Олимпиадалық спорт түрлеріне бөлінген 14 миллиард теңгенің дені спортшылардың жаттығуына емес, менеджерлерге жұмсалып жатыр. Бүгін үкімет сағатында мәжіліс депутаты Омархан Өксікбаев қазына қаржысының тиімді игерілуіне қатысты сын айтты. 14 миллиардтың деншілігі спорт менеджерлерін ұстауға жұмсалып жатыр. Спортсмендердің жаттығуына емес. Осыны сұрайтын кім бар? Кімнен сұраймыз, кім жауап береді? Ответственность возложена на администраторов. Поэтому здесь это полностью их ответственность. Тағы бір мәселе, елімізде бұқаралық спорт дамымай тұр. Халықтың үштен бірі ғана спортпен айналысады. Бұл басқа көрші мемлекеттермен салыстыруға келмейді. Мысалы, Ресейде тұрғындардың жартысынан астамы спортпен шұғылданады екен. Біздегі проблеманың басты себебі спорт кешендерінің қызмет құны қалта көтермейді. Тіпті 2000-ға жуық мектепте спорт зал атымен да жоқ.